Үндістанның Джамму және Кашмир аймағында жергілікті әскерилер бүлікшілермен тағы да қақтығысқа түсіп, 4 жауынгер мен 4 бүлікші көз жұмды. 5 адам жараланған. Атыс солтүстік Кашмирдің Бандипора қаласында болды. Бұл осымен соңғы 3 күнде тіркелген 2-ші қақтығыс. Сарбаздар қарулы топтың 3 мүшесін іздестіріп, бір үйге тінту үшін кіргенде жауынгерлерге оқ атылған. Айта кетейік, Кашмир Үндістан мен Пәкістан арасындағы даулы аймақ. Сондықтан бұл өңір екі елдің арасындағы бірнеше қарулы қақтығысқа себеп болған. Ал аймақтағы қазіргі шайқас 2016 жылы Үндістаннан бөлінуді қалайтын жікшілдердің жетекшісі Бурхан Ванида өлтіргеннен кейін басталды.